қала іргесінен 30 шақырым қашықта жатқан Тассай елді мекенінде стандарт цемент теміржол тұйығында таңғы лаңберісімен қатты соқтығыс дауысы естілген. Осы үннен оянған шойын жол бойындағы тұрғындар әлі үрей үстінде. Тұрып шығып бәріміз қарадық, жаманындай жағдай. Мынақтан састап келген, мынақтан састап шыққан, екі састап соғысқан. Бір жолда ғой екеуі. Содан кейін анау соғысқан тепловоздың үстіне вагон шығып кеткен ғой. Ал составитель жүгір-жүгір екен, составитель айттық енді сұрадық, машинистер ма деп. Машинист жоқ деді, мына аяқтағы самокатпен кетіп қалған деді. Құзырлы орган қызметкерлері де оқиға орнында теміржол машинисінің бар жоқтығын анықтау үстінде. Ал жүк тиелген вагонның салмағы 60 келі. Ауыр салмақтағы теміржол көлігі қатты соғытылыстан жол жиегіне аударылып қалған. Стандарт цемент теміржол тұйығында маневр жасап атқан кезде екі состав соғысқан. Нәтижесінде 4 вагон и 1 тепловоз теміржол шетіне шығып кеткен. Зардап шеккендер, қайтыс болғандар жоқ. Оқиғаны ішкі істер қызметкерлері анықтауда. Қазіргі таңда шойын жолға келтірілген зардап пен вагондардың қандай мекемеге тиесілі екендігі тексерілу үстінде. Жұлдыз жасұзақ, Антон Семенов, Нар Ньюс.